Еліміздің аумағында бақытты отбасы бағдарламасы өз жұмысын бастады. Бұл бағдарлама көп балалы. Мүгедек баланы тәрбиелеп отырған жанұя мен толық емес отбасыларға арналған, яғни пәтер кезегінде жолдап тұрған жанұялар арман болған баспаналар несиеге рәсімдей алады. Несиенің көрсеткіші 2% құрап отыр. Көптен күткен баспана қол жеткізу үшін азаматтар тұрғын үй коммуналды шаруашылығына келіп тиісті жолдамасын алып, оны банкке тапсыруы шарт. В первую очередь нужно будет прийти в... Қазіргі таңда жолдама алған жандарға жинау қажет құжаттардың тізімі берілді. Жалпы Батыс Қазақстан облысы бойынша несиенің құны 10 миллион теңгеден аспауы керек. Сондай-ақ азаматтар пәтердің 10% бастапқы жарнасын төлеуі қажет. Жалпы облыс бойынша бақытты отбасы бағдарламасына қатысу үшін 216 азаматқа жолдама берілмек, оның 170-і оралдықтарға тиесілі, яғни көпбалалы аналар санатындағы отбасылар үшін 80 орын, көпбалалыларға 45, ал мүгедек балалар тәрбиелеп отырған отбасылар үшін 45 жолдама беріліп отыр. Бағдарламаның шарты бойынша олардың баршасы пәтер кезегінде тұруы керек. Бұл бағдарламаның мақсаты кезекте тұрған отбасылардың санын қысқарту, тұрғынмен жылдамырақ қамтамасыз ету. Білесіздер, бізде кезек тәртібімен салынғандай кезек тәртібімен беріледі. Мына арада оларда кімнің жаңағыдай банктің ережелеріне сәйкес келген жағдай талаптарына мүмкіндіктер бар пәтерді жылдамырақ алу. Егер ол кісілер пәтер алып кеткен жағдайда біз ол кісілердің кезектен шегереміз, кезекте тұрғандардың кезектері жылжиды төмен қарай. Кезекпен де жалға берілетін үйлер салынып жатыр. Қазіргі таңда Орал қаласында 13 категория бойынша 19500-ден астам азамат пәтер кезегінде тұр. Биыл аталмыш санаттағы жандар үшін 216 пәтерлік тұрғын үйдің кілті табыс етіледі деп жоспарлануда. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК-ға рек телеарнасы.